Құрметті достар, қайырлы күн құрметті достар. Бүгін біз Binance'тан қалай тез мерчант алуға болатыны туралы айтатын боламыз. Видеоны бастамас бұрын мен сіздерге тегін связка беретін туралы айтқым келеді. Тегін связканы осы маған WhatsApp-қа жазыңыздар. Онда спреді жақсы, ликвидності бар, өте жақсы связка. Қазіргі кезде ол туралы аз адам біледі. Сондықтан WhatsApp описанияда немесе комментарияда тұрады. Соған жазсаңыздар болады. Енді қараңыздар, Binance мерчантты алу үшін өзінің требованиялары болады. Ол требованиялар бізде верификация өту, SMS бойынша және де электронды почта бойынша және де адресный верификацияны өту қажет болады. Және де кішігірім осындай условияларын орындау қажет. Отырыс аккаунты 180 күннен асу қажет болады. Және де общий объем торговли биткоин 4.5. Бұған қалай тез жетуге болатынын айтамын. 20 миллион ғой общий сонда. 20 миллион деп ой, 80 миллион. Енді қараңыздар, ең бірінші бізге ел почтасын және де SMS-ті осы үшеуін тез өтіп алу қажет болады. Ең басында өтесіздер, оны сіздер одан кейін адрес өту керек болады. Адресті сіздер Каспидан наркологические выписканы алып, документті алып, государственный услугиға кіріп алып, осыған жіберсеңіздер, сіздердің адресіңіздеріңіздің несі өтеді. Енді бізде ордер ұсақ нелеріне келетін болсақ, және требованиясына келетін болсақ, әрбіріне тоқталатын болсақ, бізде ордер за 300 дней деген, біздің ордер міне осында осы птичка жасалып шығу үшін бізде примерно 30-50 ордер болу қажет. Енді общий объем торговли ол бізде 4.5 биткоин болу қажет. Және де объем торговли за 300 дней 1 биткоин болу қажет. Процент выполнения ол 95%-дан жоғары болу қажет. Яғни, примерно осындай сізде P2P-ға кіресіз, сосын P2P-ға кіргеннен кейін P2P центр пользователя кіресіз, одан кейін осында кірген кезде сіздің статистикаңыз осындай болып тұру керек. Ал міне общий объем 4.5, мынада 1 биткоин деп тұратын болса, сіздер осы жерде P2P мерчант деген кнопка болады. Менде портал деп тұр, мерчант уже менде болғаннан кейін осындай сары кнопка шығып тұрады сіздерде. Осыны басасыздар. Осыны басқаннан кейін барып сізде заявка жібересіздер. Осындай неге кіресіз, сайтқа осында неге жібереді, вкладкаға жібереді. Сол жерде бәрі жасыл болып тұру керек. И $500 заморозкада болу қажет. И астында сізде подать заявку болады. Сол подать заявку басқаннан кейін сізде 14 күн ішінде сізді қабылдайды. Және де кішігірім нені форманы жазу керек болады. Форманы жазған кезде сіздер өзіңіздің туралы ақпарат қысқаша беріп бересіздер. Енді 4.5 биткоинді және де бір айда 1 биткоин тез жету үшін сіздер басқа курстарда оларға 5-6 адам болып қосылып бір-бірінен сатып алып істеңіздер дейді. Олай мен ойымша олай геморрой сияқты. Енді қараңыз, сізге тез жету үшін былай істеуге болады. Мысалы сіздің суммаңыз 1 миллион болатын болса, 1 миллион сумманы осы неден сатып аласыз, Binance'дан сатып аласыз, 466-ра 61-ден сатып аласыз. Миллионды 466-ра 61-ден сатып аласыз. $2143. Оны сіз көбейтесіз, Bybitке жәнегі доллар жібересіз. Сол кезде сіз сатасыз, бір ана деп жіберейін. Миллион. Такс. Бізде Freedom Bank дейді. Центр кредит 468-74 дейді. Біз сатып алдық 466-ра 61-ден. Мына жерде бізде 466-ра 88. Бұдан сатпаймыз біз. Біз 464-ре 50-ден сатамыз. Екінші болып тұра саламыз. 464-ре 50. Енді бізде 1109 теңге. 1900 теңге пайда. Енді қараңыздар, бұл жерде комиссия, сатып алғанда комиссия жоқ, сатқан кезде Bybit'те комиссия 0%. Енді қараңыз, комиссия қай кезде болады? Сіз Binance'тан Bybit'ке жүрген кезде комиссия болады $0.30 немесе $1 дейін баруы мүмкін. Сіздер соны жіберген кезде 1900 теңгенің бір 500 теңгесі комиссияға келеді. Сонымен сізде пайда 1000 теңге қалып пайда алады. И сіздер бір 5-6 рет айналдырып, бір жұманың ішінде осы мерчантты алуларыңызға болады. Және де Bybit'те 30 күн асқан аккаунт болу қажет, немесе жәнегі ресеймен связка арқылы тез тоже жетіп алуға болады мерчантқа. Қазіргі кезде мерчант алу оңай, 4.5 биткоин деген ол тез-ақ тез жеткізуге болады оған. Сонымен сабақты көргендеріңізге үлкен рахмет. Сіздердің зейіндеріңізді Алла ашсын деп тілеймін. Істеріңізге береке берсін. Сау болыңыздар.